Сабыр халқым, қасиетті оразадан бастап, жағдай оңалар. 24 сәуірде қазақ халқының төтенше жағдай режимінде өмір сүріп жатқанына топ-тура 40 күн толады. Санап көрсеңіздер болады. 40 қазақ үшін қасиетті сан адам жаратылысымен тікелей байланысты. Алла Тағаланың құдіретімен бір тамшы ұрық 40 күнде қанға, тағы 40 күнде етке айналады. Әрі қарай әр 40 күн сайын алдымен сүйек түзіледі, артынша ет пен сүйекке жан бітеді. Адам пішініне енеді, сезім бітеді, толысады. 40 аптада 9 ай 9 күнде нәресте жарық дүниеге келеді. 40-қа қатысты басқа да мысалдар жетерлік. Тіпті адам өмірден өткен соңда 40 қадам 40 күн деген ұғымдар бар. Айтпағым әлеуметтік желіде қазақтың басына түскен бұл қиындық 40 күнде еңсерлер деген болжамды кездестірдім. Күндізбені алып санап келіп жіберсем, 16 наурыз бен 24 сәуір аралығы топ-тура 40 күн болып шықты. Халық айтса, қалта айтпайды. Ораза кіре оңалуға нәсіп еткей. Амандықтарыңызды тілеймін. Аптаның басты жаңалықтарымен тілші де тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен аңдатпа. Халықсыз ешқандай экономика болмайды. Ең алдымен халыққа қолдау көрсету керек. Аптада президент пәрменімен қауіпсіздік шаралары күшейтілді. Шектеулер індеттен сақтану кепілі. 15 сәуірден Алматы облысы аумағында карантин жарияланды. Инфекциялық стационарлар мүмкіндігін тексеріп қайтты. Аптада Алматы облысына Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау вице-министрі Камалжан Надыров келіп қайтты. Көктемнің күні жылғазық. Алматы облысында дала жұмыстары қызып тұр. Жетісулық диқандар 1 миллион гектарға жуық жер игермек. Наразылықтарын білдірді. Қарасай ауданындағы Береке ауылы тұрғындары жергілікті амбулаторияда карантиндегі азаматтарды оқшаулауға қарсы шықты. Сауап жамандықтан сауыт. Облыс аумағында қайырымдылық шаралары үздіксіз жалғасып жатыр. Мамырды мамыражай күйге көшкейміз. Ел президенті төтенше жағдай мерзімін 1 мамыр күнгі таңғы сағат 7-ге дейін созды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ұйғарымынша Қазақстанда індет шарықтау шегіне жетті. Енді шегініп қалар. Халықсыз ешқандай экономика болмайды. Ең алдымен халыққа қолдау көрсету керек. Аптада Қазақстан президенті қарулы күштердің жоғарғы бас қолбасшысы Қасым Жомарт Тоқаев осылай деді. Бір ұлт, бір халық болып, осы қиындықтарды жеңіп шығатындығымызға сенім білдірді. Қорғаныс министрі бас қолбасшыға пандемияға қарсы күресте әскерилердің техникалық және жауынгерлік жабдықталу мүмкіндігін таныстырды. Нұрлан Ермекбаевтың айтуынша, төтенше жағдай кезінде азаматтық қорғаныс пен аймақтың тыныштығына жауапты аумақ әскерлерінің саны 70 мыңға дейін жеткен. Олардың басты міндеттері мен мақсаттары аумақ шеңберінде аумақтың мүдделеріне халықты және маңызды инфрақұрылымдық басқа да объектілерді қорғау. Азаматтық қорғаныс шараларды жүргізу, гражданская оборона және диверсияға қарсы іс-шараларды жүргізу. Дезинфекция жұмыстары қазір маңызды мәселе, сондықтан президент бірінші кезектегі шараға баса мән беру керектігін тапсырды. Вирус деген, індет деген ол өте қауіпті үрдіс, сондықтан дезинфекция болмаса ешқандай оң нәтиже болмайды. Дезинфекцияны кеңірек жасау керек, әсіресе ірі қалаларда. Астана ел жүрегі, індеттен аман өткеру міндет. Нұрсұлтан қаласының әкімі бас қаланың ахуалы, азық-түлік, медициналық қорғаныс құралдарымен қамтамасыз етілуі, дезинфекция туралы ақпар берді. Айтуынша, қазірдің өзінде 400 адам қаланы күнде зарарсыздандырады. 22 мың тонна азық-түлік кірді. Одан басқа 30 мың тоннадан астам қалаға қажетті тауарлар кірді. Оның ішінде медициналық тауарлар да бар. Қалған 38-і олар блокпостта тұр. Полицияға және акиматтың сонымен әскерлерге көмектесіп жатыр. Сонымен бірге жаңа өзіңіз бізге тапсырма бергендей, осы 100-дің ішіндегі 30-ы дезинфекциямен айналысып жатыр. Біз осы күнге дейін 2 рет ауқымды дезинфекцияны жасадық. Осы аптада 3-ші рет ауқымды дезинфекцияны біз жалғастыратын боламыз. Төтенше жағдайда дәрігерлер дәрменсіз тасада қалмауы тиіс. Осы ретте мемлекет басшысы елордадағы медицина қызметкерлерінің жағдайын назардан тыс қалдырған жоқ. Медиктердің жағдайы қалай болып жатыр? Премиялармен қамтамасыз етілді ме?
құрметті Қасым Жомартұлы, сіздің жарлығыңызға сәйкес премия мен жаңағы алғашқы үш категория, бұлар стационарда жұмыс жасап жатқандар, карантинный стационарда олар алды бірінші алғашқы премияларын. Сосын екінші категориядағылар, олар да жаңағы алдыңғы шепте жүрген азаматтар, үшіншісі жаңағы жедел жәрдем және соған көмекші ретінде жаңағы төменгі деңгейдегі көмекші азаматтардың барлығы алып жатыр. Жұқпалы аурулар емханасы сапалы салынуы керек. Сәуірдің басында басталған құрылыс барысын президент өзі қадағалайтын ескертті. Біз ана барып бұл емхананы көруіміз керек. Бұл қандай емхана болады? Құрылыс қазір қарқынды жүріп жатыр. Жедел түрде салынып жатыр ғой бұл емхана. Екі аптаның ішінде дайын болады. Содан кейін ана бұл емхананың сапасына көңіл аударуымыз керек. Қазіргі таңда емес, келешекте пайдаланамыз ғой енді. Ұлттық қордағы қаражат көптің қажетіне жұмсалып жатыр. Кездесуде жұрт үшін жасалып жатқан жәрдемақы көмектер жайы да сөз болды. Қарапайым халыққа көмек көрсетіп жатырмыз. Бюджеттен, ұлттық қордан қыруар ақша бөліп жатырмыз. Ең алдымен біздің алдымызда тұрған мақсатымыз қарапайым халыққа қолдау көрсету. Халықсыз ешқандай экономика болмайды. Сондықтан патриотизм деген бұл ұғымды, қасиетті ұғымды нақты іспен дәлелдеу керек. Әскерилер, дәрігерлер сынды алғы шепте жүргендер өмірлері үшін қауіпті, бірақ олар халықтың қалқаны, қорғаны. Президент алғысын айтты демеді. Отанымыз үшін қызмет етеміз деп осындай ұранмен келіп отырсыздар. Сондықтан баршаңызға алғысымды айтамын шын жүректен. Енді қазіргі жағдайымыз белгілі, өте қиын, күрделі, бірақ дегенмен бәріміз бір ұлт болып, бір халық болып осы қиындықтарды жеңіп еңсереміз, ешқандай күмәніміз жоқ. Жазира Исаева, Азиза Ғазезқызы, президент телерадио кешенінің көмегімен. Ел президенті халыққа жанашыр, халықуалын ұдайы біліп отырады. Аптада Амандық Баталыппен телефонмен сөйлесті. Жетсулықтар жағдайына қанықты. Облыс әкімі қоғамдық саяси жағдайды баяндады. Президент көктемгі дала жұмыстары барысында сұрады. Жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 аясындағы жоспардан құлақтанды. Әкім нақтылау бойынша 700-ден аса жоба жүзеге асырып, 23 мың жұмыс орны құрылатындығын жеткізді. Екеуара әңгімеде қауіпсіздік шаралары сөз болды. Соңында Амандық Баталып аймақта елбасының президенттің тапсырмалары мүлтіксіз орындалатындығына сендірді. Қасым Жомарт Кемелұлы елге жұртқа сәлем айтты. Президент пәрмені нығайтылып жатыр халықтың әлдәрмені. Бірі тапсырмасы ірі коммуналдық тарифтерді төмендету. 1 сәуірден 4 жағдай кезеңінде 7.4%-ға төмендеді. Сумен қамту 8, жылу 7.5, электр қуаты 5%-ға шегерілді. Жағымды жаңалығы карантин кезінде коммуналдық төлемдерді төмендету үшін республикалық бюджеттен 68.4 миллиард теңге қаралды. Нақты көмек төтенше жағдай кезінде халықтың әлжуаз жекелеген санаттарына коммуналдық төлемдер үшін 15 мың теңгеден бөледі. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің ақпарынша жеңілдік карантин аймақтарында тұтынушылардың дербес шоттарына аударылады. Бірінші, екінші, үшінші топ мүгедектеріне, мүгедек балалар тәрбиелеп отырған отбасыларына, көпбалалы жанұяларға, Ұлы Отан соғысының мүгедектері мен қатысушыларына, Ұлы Отан соғысы мүгедектері мен қатысушыларына теңестірілген тұлғаларға, мемлекеттік немесе қоғамдық міндеттерін, әскери қызметін орындау барысында, ғарыш кеңістігіне ұшуға дайындық барысында немесе ұшу кезінде, адам өмірін құтқару және құқық тәртібін сақтау кезінде қаза тапқан тұлғалардың отбасыларына, төмен және одан аз зейнетақы алатын зейнеткерлерге, атаулы әлеуметтік көмек алатын азаматтар, оның ішінде жалғызбасты зейнеткерлер ала алады. Президенттің тағы бір тапсырмасы әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағасын тежеу және 20 сәуірден бастап Нұр-Сұлтан Алматы қалаларында кәсіпкерлік субъектілерін кезең-кезеңімен жаңғырту. Бұл негізінен кәсіпорындар, құрылыс және қосалқы бөлшектер дүкендері, СТО-лар, екінші деңгейлі банктер, нотариустар, қоғамдық тамақтану орындары. Үкімет қатаң қадағалай отырып, екі алып мегаполисте 172 мың адамды жұмыспен қайта қамтымақшы. Алматы облысымен шектес, тиісінше
Кенче амандық баталып, Асқар Маминге соңғы шаралар аймақ әкімдігімен келісіле қабылданылуы тиістігін айтты. Үкімет жиынынан соң қарамағындағыларға нақты нұсқау тапсырмалар берді. Бұл қатарда таяуда талдықорғандықтарды тәртіпке шақырамын деп көп талқысына түскен Ғалымжан Әбдірайымов та бар. Қоғамдық қауіпсіздік үшін жан ауыртып жүріп, артық кеткеніне әкім де түсіністікпен қараған сыңайлы. Қаланың ішінде бәрін қара. Нет, ничего, прославился вчера. Дальше это смотри, но не в такой мере. Когда все полностью. Остальные общие дела по всех должны идти. Строительство должно идти. Поняли, да? Коммунальные дела должны идти. Вот. Аналитические дела, в целом по экономической ситуации, должен все это проводиться. Бәрін қарап отырмын. Апта аласапыран болт. Сәуірдің 14-нен 15-не қараған түнде Алматы облысы аумағында карантин жарияланды. Ал 15-ші сәуір күні Асыларман тұрғын үй кешенінде жағдай тұрақталып, араға 13 күн салып карантин алынды. Есесіне коронавирус Кербұлақтан қылаң беріп, бірден бірнеше адам тіркелді. Үлкен жолдың үсті таралу қаупі күшті. Алматы облысының мемлекеттік бас санитары шұғыл шешім қабылдап, 17-ші сәуір күні түнде Сарыөзек кентін карантинге жапты. Амандық баталып, дереу аудан қала әкімдерін жинап, селекторлық кеңес өткізді. Басты міндеттерді тізді. Карантин режимі күн тәртібіндегі өзекті мәселе. Облыс бойынша індеттің негізгі ошағы оңтүстік өңір еді. Күні кеше Кербұлақта тіркелді. Осыған байланысты облыс әкімі алдымен эпидемиологиялық ахуалға мән берді. Аудан басшысынан ахуалды сұрап білді. Жаңа тіркелген 5 науқас пен 37 адам байланыста болған. Бүгінгі күні бәрі де оқшаулауға алынды. Жалпы аудан бойынша 56 адам бақылауда. Бүгіннің өзінде қазір интернетте 13 адам әкелдік, түгел тексеріп жатыр, анализ алып жатыр. Анализ алғандарды жаңағы обсервационный жерге жатқызып жатырмыз. Барлығы бақылауда. Әкім соңғы тіркелгендер бойынша сақтық шараларын күшейтті. Кіммен байланыста болды, қайда барды, барлығын анықтауды тапсырды. Елді мекендерде артық жүріс тұрыс тыйылсын деді. Барлық аудан қаладағы демалыс орындары, қазпочта, банк бөлімшелері, көше, үйлерге дейін екі уақыт дезинфекция жүргізілуі қажет. Не просто так мы говорим, далаға шықпаңдар, далаға шықпаңдар, үйде отырыңдар деп. Дезинфекцию проводите специально, вы не шутите. Дезинфекция. Вот как вы руки моете, да, каждый день, қазір, қорқаннан, все мы руки моем, азанан кешке дейін, слушай. Вот точно так же от вас, от акимов, от сельских акимов зависит. Это серьезнейший вопрос. Иә, сақтанғанды ғана сақтайды. Індет сағат сайын өсіп жатса да, әлі күнге бейқам жүргендері де бар арамызда. Бүгінге дейін облыста 210 адам карантин режимін бұзған. Тәртіпке бағынбағандары 500 миллион теңге көлемінде айыппұл арқалады. Қауіпсіздікке қажеттілік бұл ғана емес. Қазір аудандарда маска тапшылығы да байқалып жатыр. Облыстың бас санитар ақпарынша жетіспеушілік қарасайда. Пост қойылған, бірақ жаңа жерде тепловизор жұмыс істемейді. Өлшеді 30 градус көрсетті, 24 градус көрсетті, 2 тепловизор істейді. Маскалар недостаточно, вот, запасы нету. Поэтому бір одноразовый маскалы, әлі медсестра просто тұрған, целый днями нужен. Карантин шаруаға да кедергі болмауы керек. Жетісулық диқандардың алды қазір алқапқа білек сыбана кіріскен. Былтыр өңірдің төл дақылын өсіруде рекордтық көрсеткішке жетіп едік. Биылда қойылған меже жоғары болып тұр. 16-400-650 жайсандар емес. Аймақтың жаңа агробағдарламасы биыл 16 мың гектарға қызылша егіледі. Өткен жылдан 2 мың гектарға ұлғайды. Бәрі ойдағыдай болса, 650 мың тонна өнім алу жоспарда. Әкім шаруалар алдына міндет қойды. Да, ұятқа қалдырмасыңдар деп сенім білдірді. Жоспар 16 мың гектарға 400 центнерден гектардан өнім алуымыз керек. 650 мың тоннадан асы өнім алуымыз керек. Сондай облыс әкімі жоспар қойды, тапсырма берді. Енді бүгінгі күнде тұқым да, тыңайтқыштар да бәрі бар. Құрылысқа да тоқтау жоқ. Облыста алдағы 2 айда 13 көпқабатты тұрғын үй пайдалануға беріледі. Екеуі Талғар ауданында. Сәуірдің соңында тұрғындарға үлестіріледі. Жол жөндеу тұрғын үй коммуналдық шаруашылық жұмыстары да күн тәртібінен түспек емес. Облыс әкімі жауаптыларға шаруаның әрбірін жіті бақылап отыру қажеттігін айтты. Уақытша шектеуге байланысты жайбарақаттыққа салынып, салғырт қарамауларын тапсырды. Қамшат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы.
талдықорған. Жаман айтпай жақсы жоқ. Коронавирус әлемдігіндет, дағдарысқа ұласады деп жатыр. Әр мемлекет шама шарқынша күресіп, әр тоқрамаудың қамын күйттеуде. Қасым Жомарт Тоқаев үшін де халық тоқтығы басты орында. Осы мақсатта көктемгі дала жұмыстарына қаржылық қолдауды үш есеге көбейтіп, 170 миллиард теңгеге жеткізді. Нұсқауымен аграрлық несиелік корпорацияда бұл мақсатқа 59,6 миллиард теңге бағыттады. Салыстыру үшін айта кетелік, былтыр бұл сома 34,1 миллиард теңге болатын. Бұл қолдаулар сөз жоқ аграрлық саладағыларды құлшындырып тұр. Көктемнің күні жылғазық. Жетсулық дихандарда дала жұмыстарына қызу кірісіп кетті. Биыл Алматы облысы бойынша 966 мың гектар жер игеру жоспарда. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 5 мың гектарға артық. Күн қызды, жұмыста қыза бастады. Сәуірдің басы жаңбырлы болып, сәл сая бұрсыған еді. Қуантарлығы сабалап емес, себелеп жауды. Топырақ қатып қалмады, қопсып тұр. Жұмсақ дейді жер сырына қанықтар. Бірі Қалибек Алпысбаев, биыл 160 гектарға қызылша сеппек. Көктемгі дала жұмыстары биылғы төтенше жағдайға қарамастан кедергісіз жүріп жатыр. Қант қызылшасын міне себуді бастадық. Биылғы жылға 160 гектар қант қызылшасын жоспарлап отырмыз. Және май бұршақ, дәнді жүгері бар, дәнді дақылдар бар. Уақытысыменен бәрі мерзімменен себіліп жатыр, көктем өте жайлы. Биыл қыста қар жұқа болғанменен мына көктемде жауын шашын мол болды, соның арқасында ылғал деген өте жақсы. Шаруа бір шұқып екі қарап жүр. Тұқымның қай тереңдікке түскені топырақ ылғалдылығы тұрғысында әр миллиметр маңызды. Тракторшылары да арттарына қайырыла тексеріп жүреді. Не нәрсені де қайырымен атқаруға дағдыланған. Тиісінше өнімдері де жылда жоғары. Бісмілла. Қасиетті қара жер қарыз арқаламайды, адал тер төге білсең. Бұжы өзен алқабындағы мына жер құнарлылығымен ерекше. Өткен жылы диқандар әр гектарынан 600 центнерден тәтті түбір жинаған болатын. Биылғы көктем жайлы дейді. Бұйырса өнімділік одан жоғары болады деген үмітте. Кең дала төсі дүбірлеп тұр. Шаруа қожалығы да кең дала деп аталады. 30 адам жұмыс жасап жатыр. Карантин науқанға кедергі келтірмепті. Қайта биыл үкімет ерекше қарайласып, бірқатар жеңілдіктер ұсынды. Мемлекет басшысының өткендегі айтқан 15% жеңілдікпенен жанар жағар майын алып жатырмыз. Және мынау әлгі 170 миллиард жаңаға ауыл шаруашылығына жаңа көмек деп айтты. Содан 5% бенен несие де алып жатырмыз. Соның бәрін алып, өзіміздің көктемге егіс жұмысына пайдаланып жатырмыз. Көксуда көп жер жоқ, сондықтан әр танабын тиімді пайдалануға тырысады. Әрі тұрғылықты халықтың 70% жер еміп күн көріп отыр. 1800-ден аса шаруашылық құрылым бар. Биыл дені майлы дақылдар мен қызылшаға басымдық беріпті. Биылғы жылға аудан көлемінде 31710 гектарға жоспарлап отырмыз. Оның 9800 дәнді дақылдар, 12000 майлы дақылдар және де мал азығы 6000 гектарға жоспарлап отырмыз. Қант қызылшасы былтыр 2100 болған, биылғы 2467 жоспарлап отырмыз, 367 гектар артығымен. Халық соғыста да егін еккен, төтенше жағдай диқандар тірлігін тежей алмайды. Жетісулықтар биыл 966 мың гектар жер игермек, 19 сәуірге 85% жыртылды. Жүгері мен күріштен басқасы себіліп жатыр. Қызылшаға 16100 гектар тиесілі, бүгінге 1500 гектары себілді. Облыс бойынша 740 шаруашылық айналысып жатыр. Техника жеткілікті, жанар жағармай жеңілдікпен. Ауа райы орнықты болса, мамырдың 25-ні аяқтамақ. Біздің тауар өндірушілер біріншіден мына үкіметтен арзатылған дизель отынмен, яғни 165 теңгеден литріні толық қамтылды. Біздің облысқа көктемгі дала жұмыстарға 19000 тонна жоспарлаған болса, соның наурыз айында 5400 тоннасын, сәуір айында 7300 тоннасын, оператор толыққанды ақшасын төліп, 2000 тоннадан астам жеткізілді. Бүгін күнде біздің тауар өндірушілерге 1000 тоннадан артық берілді. Және де мамыр айында біздің 6300 тонна алдығымыз бар. Гүлжанат Мақұлжанова, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы.
Жасыл дәліз төтенше жағдай жарияланғалы қолданылып жүрген сөз тіркесі. Кедергісіз жүріп тұруға мүмкіндік. Мұндай жеңілдік белгілі бір санаттарға берілген бірі агроөнеркәсіп кешеніндегілер. Президенттің өзі де айтты, облыс әкімі Амандық Баталов та жауаптылар қаперіне сан салды. Көктемгі егіс жұмыстары жүріп жатыр. Шаруасы шашетек шаруалардың да шаруашылық алқаптары арасында әрі-бері қатынайтын техникаларының да қозғалысы шектелмеуі тиіс. Көктемнің бір күні жылға азық, дала жұмыстары ыңғайлы күн кезек күтіп тұрмайтыны бәрімізге белгілі. Қазір жауапты науқанның дәл қызған шағы. Құрал саймандарын сайлап қамданған диқаншылар күні-түні егін басында жүр. Бірі көксулық Таяр Зейнелев. Игілігінде 300 гектардан аса жері бар. Бүгінде соның 100 гектарын жыртып, егіске әзірлеп қойды. Жер телімдері екі ауданның аумағында орналасқандықтан күнделікті блок бекеттерден қатынап жүр. У нас сейчас идет Ертеңнен бастап қызылша егуді бастаймыз. 40 гектарды жоспарлап отырмыз. Ауданнан тікелей қатынап күнделікті келіп кетіп жүреміз. Басында блок бекеттердегі кептеліс, өту жағы біраз мәселе болған еді. Қазір жеңілдетілді. Қатты қуанып жатырмыз. Бұл бізге үлкен көмек. Не ексең соны орасың деген. Сол үшінде қазір тоқтап тұруға уақыт жоқ. Алматы Өскемен тасжолындағы санитарлық бекет Көксу Ескелді ауданы шаруаларының басым бөлігі осы жерден қатынайды. Кешелі бері қосаралықта 60-тан аса жүк көлігі өтіпті. Көктемгі жұмысқа жұмылдырылған жұмысшылардың әрқайсысы рұқсат қағаздары бойынша тексеріліп жіберіліп жатыр. Ең шаруа қозалығы термин айналысамыз. Ең құнасы мен терістіп ең басталға болады енді. Күнде өттіреміз, кедергі жоқ, бәрі жақсы бәрі. Карантин режимінде облыста шаруаларға арнап жасыл дәліз ұйымдастырылды. Ол бойынша бекетке келген шаруашылық техникасы, құрылыс заттарын тасымалдаушылар еш қиындықсыз кіріп шыға алады. Тек талап етілетіні төлқұжат пен шаруашылық иесін растайтын анықтама. Ал анықтама қожалық жетекшісіне ғана беріледі. Оны өз аудан, ауылындағы әкімдіктерден ала алады. Қалған жұмысшылардан ешқандай құжат талап етілмейді. Өтіп жатыр. Оларға ешқандай бөгет болып жатқан жоқ. Жаңағы мен айтқандағындай сәйкестік құжаттарын тексереміз және ары қарай шаруашылық қожалықтарына жіберіледі. Көксу ауданы бойынша 3 мобильді бекет орналасқан. Ол біздің Алматы Өскемен тас жолындағы жаңағы Ескелді ауданы мен Көксу ауданы шекарасында және Қаратал ауданы мен Көксу ауданы шекарасында. Бұдан бөлек науқан кезінде жанар жағармай мен тұқыммен қамту ісі де іркіліксіз жүріп жатыр. Биыл бұл бағытта жетісулық диқаншыларға 19 мың тонна сұйық отын бөлініпті. Әр литрі шаруаларға 165 теңгеден саудалануда. Кәмшат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы, Көксу ауданынан. Еш алаңсыз жүргендердің қаперіне коронавирус аса жымысқы, ауырмайтын даяқ көрінетін аққалаттылардың өзі жұқтырып жатыр. Елімізде індетке шалдыққан әрбір 5-ші науқас медицина маманы. Аптада Алматы облысына келген денсаулық вице-министрі Камалжан Надыров айтты мұны. Іле Қарасай Еңбекшіқазақ аудандық ауруханаларын аралап шықты. Вируспен күреске дайындықты, медициналық мүмкіндікті, қауіпсіздік шараларын тексерді. Қарасайдағысында науқастардан хал сұраушылар көптігіне кейіпті. Ал жалпылама алғанда Алматы облысында инфекционист дәрігерлерге туғызылған мүмкіндіктерге вице-министр риза болды. Өзге аймақтарға үлгі етерлік деп таныды. Медицина қызметкерлерін қолдау шараларына да көңіл бөлді. Айта кетелік, облысымызда COVID-19-бен күресіп жүрген 1023 дәрігер бар. Оларға сыйақыға жергілікті бюджеттен 137 миллион теңге бөлінген. Бұған қоса 1443 сала маманы жалақыларына ортақ сомасы 106,7 миллион теңге көлемінде үстем пұл алды. Вице-министр сапар барысын іледегі көпсалалы клиникалық ауруханадан бастады. Қауіпті дертке әзірлік шараларының қалай жүріп жатқанын тексерді. Мұнда COVID-19 жұқтырған науқас түсе қалса, қабылдау емдеу шараларына дайындық талапқа сай. Дене қызуы көтеріліп келген әрбір күдікті алдымен сүзгі бөлімінде кешенді тексеріледі. Артынша карантиндік бөлімге жөнелтіледі. Медициналық персонал індетпен күресуге сақадай сай. 22 адам провизорлық бөлмеде жатыр, 13 адам карантиндік бөлмеде жатыр. Ауруханада провизорлық және карантиндік бөлмелер ашылды. Карантиндік бөлмелер 100 төсек орыны, провизорлық бөлмеде 120 орындық. Со жақта осы коронавирусқа подозрение болса, со жаққа ауруларды жатқызамыз.
Министрлік өкілдері Қарасай ауданындағы орталық аурухананың да әзірлігін тексерді. Сақтық шараларын әлі де жетілдіре түсуді талап етті. Камалжан Нәдіріп аққалаттылардың да өз қауіпсіздігін күшейтуді қаперге салды. Егер сақтық шараларын ойдағыдай қабылдамаса, дәрігерлердің өзі қауіпті індеттің тасымалдаушысына айналып кетуі мүмкін. Сондықтан қорғаныш құралдарды, антисептик, арнайы костюм, маска, көзілдірік, қолғап пен аяқ киімге дейін талапқа сәйкестігіне назар аударды. Который более-менее ответственны. Им надо распределить роли. Ты отвечаешь за этот участок. Твое, каждое утро твоя земля должна начинаться вот с этого кабинета. Ты должна сделать тут все идеально, как вот по инструкции, понимаете? Еңбекші Қазақ ауданындағы кіреберіс блокпост күшейтілген режимге көшкен. Құқық қорғаушылар темірдей тәртіппен жұмыс істеп тұр. Соңғы 9 адамнан қауіпті дерт байқаласала, аудан басшылығы сақтық шараларын күшейтті. Вице-министр Алтын Адам, Көксай, Алтын Алма, Береке сияқты карантинге жабылған саяжайлардағы блок бекеттерге де арнайы аялдады. Қазір мұнда тиісті қажеттіліктерінің бәрі қамтамасыз етілген, 9200-ден аса тұрғын тырп етпей үйде үндеп отыр. Дронды да қойдық, міне, можем истреб. Көшеде жүрген болатын болса, сразу по рации сообщается. Қай көшеде адам шықты. Сразу мына жерде рациямен жаңағы участковыйға беріледі. Участковый баратта, ближайший патруль, міне, көрдіңіз, қанша патруль тұр. Сразу бараттан анықтайды. Перекопали и барлық жерге жаңағы неле фундаментный блоктармен бәрін қойып тастады. Осыдан кейін аудан әкімдігінде Камалжан Талғатұлының қатысуымен бекітілген кестеге сай селекторлық отырыс өтті. Вице-министр жағдайдың күн санап күрделіленіп бара жатқанын, бейжай қарауға мүлде болмайтынын тілге тиек етті. Карантин кезінде құқық қорғаушылардың да атқарар міндеті ауыр екеніне тоқталды. Ал облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов оңтүстік өңірдегі барлық аудан әкімдерінен ортақ қауіпсіздік үшін аянып қалмауларын сұрады. Все алгоритмы Министерство здравоохранения давно прописало, но, к сожалению... Төтенше жағдайға байланысты барлық келісімдер мен қажетті шараларды денсаулық сақтау министрлігі бекітіп қойған. Сондықтан барлық аудан әкімдері қажетті сақтық шараларын барынша қолға алыңыздар. Қауіпті індеттен сақтану үшін бір сәтте қарап отыруға болмайды. Еңбекші Қазақ ауданында қауіпті дертпен күресіп жатқан дәрігерлерге де ерекше жағдай туғызылып отыр. 70-тен аса медицина қызметкері Түрген шатқалындағы демалыс орындарының біріне орналасқан. Тамаша табиғат аясында таза ауамен тыныстап, күш-қуат жинайды, жатын орын ішер астан қам жемейді, үйлеріне қайтпайды. Жұмысқа осы демалыс аймағынан қатынайды. Вице-министр Жетісу жеріндегі дәрігерлерге мұндай қолайлы жағдай жасалып жатқанына дән риза болды. Еңбекші қазақтықтардың игі бастамасын өзге өңірдегілерге өнеге еткісі бар. Смотрим, какие условия создаются для медицинских работников. Міне, көріп отырсыздар, медицина қызметкерлеріне қандай тамаша жағдай жасалғанын. Олар ауыр жұмыстан қалжырап шыққаннан кейін алаңсыз тынығады. Мен өз атымнан, дәрігерлердің атынан осындай жақсы жағдай жасаған жергілікті билікке алғыс айтам. Мұндай жағдайда дәрігерлердің жұмысқа ынтасы артып, күші тасиды. Бұл жағдай өзге облыстарға үнегі болуы тиіс. Сапар соңында құзырлы министрлік өкілдері Еңбекші Қазақ аудандық ауруханасына да соқты. Мұнда бірде-бір бейсауат жүрген адам көзге түспейді. Сақтық шаралары жан-жақтылық қарастырылған. Бүгінде ауданда дерт жұқтырғандармен қарым-қатынаста болған 127 адам карантиндік бақылауда жатыр. Атап өтерлігі сақтық шаралар аясында ауданда 200 орын әзірленген. Медицина мамандары да жеткілікті. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Және бір жаңалық, бүгін 19 сәуір күні түнгі 00:15-те Қарасай ауданы Елтай ауылдық округіндегі Береке ауылында тосын жағдай болды. 100-ден аса тұрғын жиналып, ауылдық дәрігерлік амбулаторияның уақытша инфекциялық оқшаулау мекемесі ретінде пайдаланылуына наразылықтарын білдіріпті. Аудан әкімі Жандарбек Далабаев та халықты тыныштандыра алмаған сыңайлы. Бірқатар ауыл азаматтары тіпті амбулаторияны қиратуға тырысыпты. Бүгін оқиға орнына облыс әкімінің тапсырмасымен арнайы топ барып қайтты. Амбулаторияға кіретін сыртқы есіктің ручкасы сынған, замогы сынған. Және де міне әйнегі сындырылған. Әйнегі сынған. Иә, сол бұзып күлген болып тұр ғой сонда. Берекеліктердің берекесін қашырған оқиға түнгі 12-лер шамасында болған. Тәртіпсіздік орын алған осы ғимарат. Ауылдағы амбулаторияны топтасқан тұрғындар кеп қиратып кеткен. Емдеу мекемесіндегі 30-дан аса төсек орынды жабдықтарымен сыртқа шығарып тастапты. Есік терезелері де сау емес, сынған, бүлінген. Шығын екінші этажда терезелер сындырды, бірінші этаждың бірнеше терезелері сындырған, сырт есік сындырған, екінші қабаттағы кабинеттердің есігін сындырып кеткен.
и арасында орындықтарымыз бар, жа, төсек орындарын бәрі сатқа шығарған. Екі дәрігеріміз болды, ішінде екі медбике болды, бір күзетші болды. Сондағы тұрғындар талабы біреу, ауылға, ауруға қатысы барларды әкелмеу. Халық өз қауіпсіздіктеріне алаңдаулы, індетті жұқтырғандар емес, тек байланыста болғандар оқшауланады дегенге көнбей отыр. Облыс әкімдігінен арнайы барған өкілдер халықты сабырға шақырды. Емдеу мекемесіне ауырып жатқандарды емес, тек байланыста болғандар әкелінеді деді. Санитарлық барлық талап сақталады, ел амандығы билік үшін де маңызды екенін түсіндіріп бақты. Бұл жерде айта кететін басты мәселе, бұл жер аурухана емес, операционный пункт болу керек болатын. Яғни осы коронавирус инфекция жұқтырған азаматтармен байланыста болған адамдарға не жатқызылады. Оның өзі алдын ала тексерілуі өтеді. Содан кейін ауру анықталған жағдайда ол бірден осы Қараса аудандық ауруханасына жатқызылады. Айта кетерлік бір жайт, ол адамдар мына ауылға шықпас бұрын тіпті бөлмесінен де шығуға рұқсат жоқ оларға. Барлық жағдайлар осы бөлмесілерінде орнатылатын болады. Яки қауіпсіздік шаралары тұтас бақылауда болады. Береке ауылындағы амбулатория 2008 жылдан бастап жұмыс істеп келеді. 100 орындық емдеу мекемесінің ғимараты енді обсервациялық стационар ретінде пайдаланылмақшы. Бүлінген нысанда қазір қалпына келтіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ал ауылда орын алған келеңсіздік үлкендердің де уайымын тудырып отыр. Біреу біледі, біреу білмейді. Анық қанығына жетпей бір білместік істепті. Соған мына ауылдың ақсақалдары келіп отырмыз. Ауданның әкімі, облыстың әкімі бар. Облыстық қаскелең аудандық департамент МВД-нің жұмысшыларынан кешірім сұрауға келдік. Сол балалардың барлығын алып барып қазір сұрап атыр. Ауылға жаманат келмесін деген ойдамыз осы ақсақалдардың барлығы. Жергілікті биліктің айтуынша емдеу мекемесіне басы көктеп кіргендер қатарында мас күйінде азаматтар болған. Төтенше жағдай кезінде тәртіпсіздікті бұзған олар қазір мына аудандық полиция департаменті басқармасында. Қамауға алынғандар бойынша қылмыстық кодекстің 202 бабына сәйкес қылмыстық іс қозғалды. Кәмшат Мұхамеджан, Әсет Дүйсенбек, Жетісу арнасы, Қарасай ауданынан. Және бір жаңалық, Жандарбек Бекшин Алматының бас санитарлық дәрігері болып тағайындалды. Естеріңізде болар, коронавирустың Қазақстанға келуін тап болжаған азамат аңдамай сөйлеп, алып қашпа сөз әзіл оспақтарға кейіпкер болғаны да мәлім. Лауазымын да босатуға тура келген еді. Обалы нешік, жақсы маман өз ісін біледі деп жүрді жұрт. Жандарбек Мұхтарұлы 18 сәуірден бастап жаңа қызметке келді. Өзге де ел жаңалықтары келесі топтамада. 19 сәуір, сағат 18:00-дегі еліміздегі эпидемиологиялық жағдай. Коронавирус инфекциясын жұқтырғандар саны 1676-ға жетті. Оның 400-і қауіпті індеттен құлан таза айыққан. COVID-19 вирусынан көз жұмғандар саны 17. Қауіпті індет шарықтау шеніне жетті. Жер-жерде бақылау күшейді. Алматы облысында да карантин. Алматы Талдықорған тас жолындағы блокбекетте бұрын қозғалыс көп болса, қазір күннен күнге көліктер мен жолаушылар саябырсыған. Төтенше жағдай енгізілгелі тәулігіне 12.000-нан 5.000-ға дейін азайыпты. Ал блокпосттағы қозғалыс орта есеппен 7.000 адамға қысқарған. Дегенмен қауіпсіздік талаптарын ескермей жатқандары да бар. Тіпті әлеуметтік желіге жалған ақпарат таратушылар көбейген. Бұл жағдаймен тәртіп сақшылары күресіп жатыр. Такого факта в городе Талдықорған у нас не зарегистрировано. Талдықорған қаласы бойынша блокпостан ақша беріп өтуге болады деген ақпарат тарауда. Бірақ бұл ресми мәлімет емес. Сондықтан мұны жалған, яғни фейк. Мұндай жағдай тіркелген емес. Жалпы бүгінгі күнге дейін шаһарда төтенше жағдай енгізілгелі 130-ға жуық құқық бұзушылық анықталған. Қазір олардың барлығы тиісті жауапкершілікке тартылды. Қауіпсіздік шараларына полицейлермен бірге СЭС мамандары да жұмылдырылған. Аяқтан тік тұрып қызмет етеді. Аумаққа кіріп шыққандардың дене қызуын өлшейді. Жолаушылар жайында ақпарат жинайды. Әр блок бекетке 3 маман тартылған. Тәулігіне 2 рет ауысады. Жауапкершілігі мол маман иелері қорғаныс киімімен 12 сағат кезекшілікте тұрады. Адамдарда егер дене қызуы анықталса, біз жедел жәрдем станциясын шақырамыз. Сол жедел жәрдем станциясы сол науқасты ауруханаға провизорлық бөлімге жеткізеді. Сол жерден науқастан мазок алынады және вирусологиялық зертханаға жіберіледі. Егер коронавирустық инфекцияның результаты положительный болса, оны жатқызады. Ал егер теріс болса, оны провизорлық отделениеден жібереді.
Жалпы блокбекеттен өткен көліктердің барлығы дезинфекцияланады. Санитарлық тазалық жұмысына облыстық ветеринария басқармасы жауапты. Олардың ақпарынша қазір 200-ге жуық маман жұмылдырылған. Алматы облысы ауданының және қалаларында орналастырған блокпостарда облыстық басқарманың қарамағындағы 20 бірлік залалсыздандыру УАЗик автокөліктері мен 182 қызметкерлері 2020 жылдың 21 наурызынан бері 197403 автокөліктерді залалсыздандыру жұмыстарын жүргізді. Еске сала кетейік, Алматы облысы аумағында 131 блокбекет жұмыс істеп тұр. Полиция, әскерилер, СЭС және санитарлық тазалау жұмысын жүргізетін мамандардың барлығы күні-түні қызмет атқарып жатыр. Бәрі де сізбен біздің денсаулығымыз үшін. Еңбектерін бағалайық. Мадина Берікқызы, Ерлан Азымбай, Жетісу телеарнасы. Енді Алматы облысында жарияланған карантин турасында толығырақ. Коронавирус өршуі салдарынан аптада аймақта сақтық шаралары күшейтілді. Алматы облысының мемлекеттік бас санитар дәрігерінің қаулысымен 15 сәуірден өңір жабылды. Құжатқа сәйкес карантин мерзімі COVID-19 вирусының таралу тоқтау жағдайларына қарай реттеледі. 15 сәуірден Алматы облысы аумағында карантин жарияланды. Мақсаты аймақ халқының өмірі мен денсаулығын қорғау, әрі коронавирус инфекциясының таралуын тежеу. Арнайы қаулыға сәйкес облыстың өзге өңірлерімен шектесер тұстарында блокпосттар қойылады. Тиісінше адамдар мен көліктердің кіруі қатаң шектеледі. Аймаққа енуге тек шетелдерден оралған тұрғындар, жүк және транзиттік көліктер ғана құқылы. Онда да жіті тексеруден, зарарсыздандырудан өтуі тиіс. Облыс шекарасы толығымен жабылады, ал аудан қала арасында қатынауға тыйым салынады. Рұқсат тек медицина орталықтары мен жақын жердегі азық-түлік дүкендері және дәріханаларға баратын адамдарға беріледі. Сонымен қатар медицина қызметкерлері, полиция, атқару орган қызметкерлеріне шектеу жоқ. Алматы облысының өз ішінде аудан қалалар тұрғындарының арбер жүруіне қатаң тыйым салынады. Жол жүру мұрсаты қаулы бойынша нақты санаттарға ғана берілген. Мәселен, бұл қатарда медицина қызметкерлеріне тығыз баруы тиістілер азық-түлік жанар жағармай, ауыл шаруашылық техникалары қосалқы бөлшектерін тасымалдаушылар бар. Шаруашылыққа керек зат болса, керек. Сайман керек болса, басқа заттар керек болса, ол біздің аудандық ауыл шаруашылық бөлімдерге телефон арқылы басқа жағдаймен хабарласу керек. Содан кейін аудандық ауыл шаруашылық бөлім оны аудан көлемінде шешілмейтін болса, облыс көлемінде, яғни облыс ауыл шаруашылық басқармасына жеткізеді. Біз ары қарай өз жағынан осы тиісті шараларды орындауға міндеттіміз. Қозғалысы шектелмейтіндер тізіміне коммуналдық және инфрақұрылымдық, яки электр, газ, су және жылумен қамту телекоммуникация мекемелерінің апаттық қызметтері кіреді. Жұмыс істеп тұрған мекемелер қызметкерлерін тасымалдау үрдісінде де талаптар бар. Жеңіл көлікпен 3 адам тасымалдануы, ал автобустарда жолаушылар салонының 40%-нан аспауы шарт. Онда да әр жеке тұлғада әкімдіктің рұқсат қағазы болуы тиіс. Талдықорғанда жұмыс істеп жатқан адамдар, бірақ Талдықорғаннан тыс тұрып жатқан адамдар біздің қалаға тек қана жаңағы пропускпен кіреді. Ол пропуск алу үшін жаңағы сол жұмыс істейтін адамның мекемесі біздің акиматқа, қалалық акиматына келіп, документтерін алып келіп, жаңағы өтінішін жазу керек. Өтінішті біз сразу қарастырып, тексеріп, содан кейін жаңағы пропускты береміз. Карантин кезінде азық-түлік нүктелері ғана 8:00-ден 20:00-ге дейін жұмыс істейді. Өзге сауда-саттық нысандары, бизнес, ойын-сауық орталықтары, ақша айырбастау пункттері, халыққа қызмет көрсету орындары тегіс жабық тұрады. Жалпы қаулы мазмұны 17 пункттен тұрады. Мазмұны мерзімді басылым беттерінде жарияланады. Қаулы орындалуын құзырлы органдар тексеріп, тәртіп бұзушылықтар анықталса, заңға сәйкес шаралар қабылдайды. Қауіпсіздік ортақ мүдде, демек талаптарды мүлтіксіз орындауда ортақ міндет. Алмат Хамит, Медет Жұмабай, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Қайырымдылық қайырлыс. Елбасына күн туған шақта айналасындағыларға жәрдемдесіп жатқандар көп. Барларымен бөлісіп жоқ жітіктерді демеуде. Еш нұсқау тапсырмаларсыз ақ. Сауаптары бойларына сауыт, ұрпақтарына бойтұмар болғай.
Ескелді ауданында аптада жұмадан жұмаға қайырымдылық акциясы өтті. Алдабергенов ауылында жағдайы төмен көп балалы және жалғыз басты отбасыларға қажетті азық-түлік таратылды. Бұл ауыл мешіті бас имамының бастамасымен ұйымдастырылған іс. Садақадан жиналған қаражат пен кәсіпкерлер көмегімен 50 жанұя қамтылды. Үш жылдан бері қаратай бізге көмектесіп, осындай продуктасымен әкеп көмектесіп атыр. Бұл кісілерге мыңда бір алғысымды айтам. Сондай ақ Ескелді ауданындағы мешіт өкілдерінен бөлек ветеринария бөлімі мамандары да бір күндік жалақыларын қайырымдылыққа жұмсады. Олар Қарабұлақтағы көмекке мұқтаж 20 отбасыға азық-түлік таратты. Қорапта тұрмысқа қажетті заттар да бар. Мындай көмек беріп отырғандарыңызға көп-көп рахмет. Алла разы болсын деген ниетпен и жаңағы шын жүрекпен рахметімді айтам. Жетісуда еріктілер қозғалысы қарқынды. Әсіресе әлемді әбігерге салған індет тұсында олар белсенділігімен танылып жатыр. Мәселен, кезекті егіске Текелідегі Орталық Азия университеті өкілдері ұйытқы болды. Олар аз қамтылған 21 жанұяға азық-түлік апарып берді. Осындай төтенше жағдайда көмектесіп жатқандарыңызға көп алғыс айтам. Бұл енді көпке жетпесе де балаларға бір-екі аптаға жететін азық-түлік бергендеріңізге көп рахмет. Семьямыздан бізге өте үлкен көмек болып жатыр қазір. Облыс еріктілері ерлеп тұр. Жыл басынан жастар саясаты мәселелері басқармасының волонтерлары көмекке мұқтаж 7500 отбасыға әлеуметтік көмек көрсеткен. Оған 1771 ерікті атсалысты. Таяуда тағы бір игі іс ұйымдастырды. Аймақтағы блок-бекет қызметкерлеріне ыстық тамақ апарды. Асауқат жеткізіп мамандардың алғысына бөленді. Жетісу өлкесіндегі беделді жәндегі жас кәсіпкерлердің қолдауымен іске асып жатыр. Бұның басты мақсаты жандай мейірімділік көрсету, осындай мұқтаж адамдарға көмек қолдау көрсету болып табылады. Ал енді бүгінгі біздің жандай бекетке келіп отырғанымыз, біз бұл жақтағы күн-түн жұмыс істеп жатқан аға буын әпкелерімізге барлықтарына қолдау көрсету. Олар осы жерде барлық осы қалаға және басқа жерлерге осы вирустың таралмауына үлкен бір жұмыс атқарып жатыр. Қиын сәтте қол созу қанға сіңген қасиет. Елімізде төтенше жағдай жарияланғалы облыстық Қызылай қоғамы мұқтаж жандарға жәрдемдесіп жатыр. Игі іске атсалысып жатқан жеке кәсіпкерлер де жоқ емес. Олар Талдықорғандағы 30 отбасыға гуманитарлық көмек көрсетті. Әр жанұяға құны 5500 теңге болатын азық-түлік жиынтығын үлестірді. Қазіргі мына коронавирус кезінде далаға шығуға болмайды, оксидер шығамайды, жағдайларда кішкене болмай жатыр. Сондықтан осы кішкене болса да көмегімізді берек деп тұрмыз. Оның алдында 21 отбасына тағы да осындай көмек көрсеткенбіз. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Талдықорғандағы сервис және технология колледжінің ұстаздары да қарап қалмады. Медициналық бетперде тігуді қолға алды. 25000 қорғаныш құралын дайындап шығармақ ниетте. Көптің қауіпсіздігін ойлаған тігін мамандары өнімдерді мемлекеттік мекемелер мен бекеттерде тұрған азаматтарға тегін таратпақ. Екі апта болды тігіп жатқанымызға. Күніне бір тігінші 130-ға дейін маска тігеді. ХБМ-тан тігіледі. Екі қабатты. Ақсу ауданындағы Қарашілік ауылдық округіндегі Ақаже ансамблінің мүшелері де бүгінге дейін 200 маска тігіп ауылдастарына таратып үлгеріпті. Қарашілікке Сағабиен, Сағагүрес, Қарашілік ауылдары кіреді. Ақаже ансамблі осы үш ауылдағы әнші әжелерден құралған. Қапшағайлық нұротандықтар да аптада жағдайы төмен көп балалы жалғыз басты отбасылар мен мүмкіндігі шектеулі мүшесі бар жанұяларға қолдау көрсетті. Партия өкілдері 300-ден аса отбасын азық-түлікпен тұрмысқа қажетті заттармен қамтыды. Оған бюджеттен 2 миллион теңгеден аса қаражат бөлінген. Мұнан бөлек бұл бастамаға Қапшағай қалалық гидроэлектр станция мекемесі де атсалысты. Олар да 20-ға жуық жанұяға қайырымдылық танытты. Амина Құдайберген, Мадина Берікқызы, Елдана Сәрсенбаева, Нұржан Мұқанов, жетісу арнасы. Қайырымдылық шараларын үлгі болсын деп көрсетіп жүрміз. Жалпы мұндай сауаптыс ізгамалдар жасырын жасалған абзал. Оң қолын бергенді сол қолын көрмесін деген бар. Ықылас Алланың разылығы үшін. Оның үстіне күллі мұсылман үшін
киелі Рамазанда таяу. Күнтізбе бойынша барша мұсылман сәуірдің 24-інде ауыз бекітет. Төтенше жағдайға байланысты бұл оразада да орасан өзгерістер бар. Өкінішке қарай орталық мешіттерде жұма, тарауық, күнделікті жамағат намаздары уақытша оқылмайды. Көпті жинап, ауызашар беруге де тыйым салынады. Мұндай ықыласы барлар мейрамхана, дәмхана, асханаларға тапсырыс беріп, тамақты тегін таратуларына рұқсат. Қаржылай азық-түліктей жәрдемдесуде сауапты амалдар санатында. Осы ретте еліміздің бас мүфтиі қазақстандықтарды сабырға шақырды. Қауіпсіздік шараларына салғырт қарамау керектігінде қаперге салды. Құрметті жамағат, әрине біз әр жылы Рамазан айы келуіне байланысты көп дайындықтар жасап, ауызашарлар беретінбіз, тарауық намаздарға қатысатынбыз, хатым құрандарға қатысатынбыз. Биыл енді өкінішке орай төтенше жағдайларға байланысты бұл шараларымызды, бұл құлшылықтарымызды уақытша тоқтатуға тура келіп тұр. Жақын күндерде қасиетті Алланың үйі мешіттерімізге оралып, жамағатпен намаз оқимыз деген үлкен үмітіміз бар. Алла ниетімізді қабыл етсін. Заманына қарай амалы, биыл пітір садақаның мөлшері адам басына 370 теңге деп белгіленді. Төтенше жағдайға байланысты пітір садақа мен зекетті Каспий кейзет арқылы аударуға болады. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы мен банк басшылығы тиісті келісім шарт жасап үлгерді. Аясында мобильді қосымша іске қосылады. Оған әр облыс пен республикалық маңызы бар қалалардағы орталық мешіттердің есепшоттары енгізіледі. Онлайн режимде енгізу отандастар қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатын көздейді. Бүгінше осы құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет. Киеміз ел, құтымыз жер, ұлықтар ұрпағаман болсын. Жексенбіде жүздескенше.